Өңірлік коммуникациялар қызметінде білім беру саласында сапаны қамтамасыз ету департаменті басшысының қатысуымен брифинг өтті. Әңгіме арқауы департаменттің бірінші жарты жылдықта атқарған қызметінің қорытындылары болды. Ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында департамент мемлекеттік қызметкер көрсету білім беру ұйымдарының қызметіне мемлекеттік бақылау іске асырды. Сондай-ақ білім беру мониторингтерін жүргізу, педагогтерге, ата-аналарға және заңды тұлғаларға құқықтық кеңес және әдістемелік көмек көрсету бойынша қызметті жүзеге асырды. Департамент білім беру ұйымдарының шығатын ресми құжаттарын апостилдеу тағы бір мемлекеттік қызметін жүзеге асырады. Алтайдың ішінде 222 өтініш қаралды. Оның 204 өтініш қызмет алушыларына және 18 өтініш электрондық үкімет порталы арқылы келіп түсті. 139 құжатқа постил қойылды. 18 жағдайда өтініш берушілерге объективті себептер бойынша қызмет көрсетуден бас тартылды. Құжаттардың ресми құжаттарға постил қою мемлекет көрсетілетін қызмет стандарттарының талаптарына сәйкес келмеу. Спикер білім беру ұйымдарында мемлекеттік аттестаттауды өткізуге ерекше назар аударды. Бұл шара білім беру ұйымдары ұсынатын білім беру қызметтерінің сәйкестігін бақылау мақсатында жүргізіледі. Сондай-ақ мемлекеттік жалпыға міндетті стандарттың талаптарына сәйкес. Бүгінгі таңда орта білім беру ұйымдарында біліктілік талаптарына сәйкестік мәселесі ең өзекті болып қалуда. Олардың бұзылуы білім беру ұйымдарының мемлекеттік аттестаттау барысында да профилактикалық бақылау және жоспардан тыс тексерулер барысында да айқындалды. Департаменттің қызметінде тыңдаушы мемлекеттік тұжырымдамасын іске асыру бірінші кезекте бағыт болып табылады. Осыған байланысты біз департаменттің Telegram арнасы, Facebook, Instagram, департаменттің ресми сайты арқылы жұртшылықпен тұрақты және белсенді өзара іс-қимылды жүзеге асырамыз. Және сенім телефоны мен қол орталығы бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыс арқылы құқықтық әдістемелік көмек көрсетеміз. Департамент қызметкерлері Telegram арнада педагогтар мен ата-аналардың 350-ден астам сұрақтарын қарастырды. Департамент басшысының орынбасары, кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі комиссияның мүшесі және бала қорғау чатының белсенді қатысушысы болып табылады. Олар арқылы балалардың білім беру ұйымдарына түсу, бала асырап алу, балалардың құқықтарын бұзу және тағы да басқа мәселелер шешіледі. Департамент қызметіне тыңдаушы мемлекеттік тұжырымдамасын іске асыру бірінші кезектегі бағыт болып табылады. Департаменттің Telegram арнасы, Facebook, Instagram, Telegram арқылы құқықтық әдістемелік көмек көрсетеді. Бүгінге дейін департамент қызметкерлері Telegram арнада педагогтар мен ата-аналардың 250-ден астам сұрағына жауап тапты. Бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады, дейді мамандар. Бауыржан Қасымхан, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.